Саламатсыздар ма. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы пікірлер алгебрасының формулалары үшін қалыпты формулалар. Пікірлер алгебрасы формулалары үшін қалыпты формулалар. Бір ғана логикалық формула әртүрлі жазылуы мүмкін. Мысалы, f алфа функциясы мынадай эквивалент өрнектермен жазылуы мүмкін. Надо еще три эквивалентные уравнения жазылуы мүмкін. Бұл формулалардың эквивалентігін ақиқат кестелер арқылы, немесе қажетті түрлерді орындау арқылы оңай тексеруге болады. Егер логикалық уравнение көптеген амалдар болса, онда оған ақиқат кестесін құру өте қиынға соғады. Өйткені көптеген нұсқалар болуы мүмкін, мұндай жағдайда формулаларды қалыпты формаға дейін азайту ыңғайлы болып келеді. Егер формулада эквивалентті импликация, қос терістеу белгілері болмаса, ал терістеу белгілері тек логикалық айнымалар үшін табылса, қалыпты формаға ие болады. Пікірлер алгебрасында екі қалыпты форма қолданылады: дизъюнктивті және конъюнктивті қалыпты формалар. Дизъюнктивті қалыпты форманы алып, формана қысқаша ДНФ, конъюнктивті қалыпты формула КНФ деп белгілейді. ДНФ анықтама берсек, ДНФ-ға айнымалылардың немесе теріс айнымалылардан тұратын тек бір ғана конъюнкция операциясын қолданатын пікірлер формасы элементар конъюнкция деп аталады. Немесе конъюнкт деп аталады. Мысалы, А инверсиясы, О мен конъюнкциясы, және сымен конъюнкциясы. Яғни бұл элементар конъюнкцияға мысал. Келесі анықтама: бір ғана дизъюнкция операциясын қолдана отырып элементар конъюнкциялардан тұратын пікірлер формасы дизъюнктивті қалыпты форма деп аталады. ДНФ дизъюнктивная нормальная форма дейді. Қысқаша осылай белгілейміз ДНФ деп. Мысалы, мен жүрде А-ның инверсиясы, конъюнкция Б, конъюнкция С, дизъюнкция А мен Б-ның конъюнкциясы, дизъюнкция А-ның инверсиясы мен С-ның конъюнкциясы. Яғни элементар конъюнкциялардың дизъюнкциясы. Бұл ДНФ. Яғни дизъюнктивті қалыпты форма деп аталады. Бұны ДНФ дейміз. ДНФ түрінде берілген пікірлер формасы бұл. Айнымалылардан келесі анықтама: айнымалылардан немесе айнымалыларды жоққа шығарудан тұратын немесе айнымалылардың терістеуінен тұратын тек бір дизъюнкция операциясын қолданатын форма элементар дизъюнкция деп аталады. Мысалы, мынау жаңағы А-ның инверсиясы, Б мен дизъюнкциясы, С мен дизъюнкциясы. Элементар дизъюнкция немесе дизъюнкт деп аталады бұл. Келесі анықтама: бір ғана конъюнкция операциясын қолданатын элементар дизъюнкциялардан тұратын форма конъюнктивті қалыпты форма деп аталады. Мысалы, мынау жақшаның ішінде тұрған дизъюнкттар осы дизъюнкттардың элементар конъюнкциясы. Конъюнктивті қалыпты форма, конъюнктивная нормальная форма деп аталады. Енді осы қалыпты формаға, нормаль формулаға келтіру алгоритмі қалайша жүзеге асырады, соған тоқталайық. Формуланы қалыпты формаға келтіру үшін логикалық заңдар мен логикалық түрлендіру ережелері келесі алгоритм бойынша қолданылады. Ол қандай алгоритм? Біріншіден, эквиваленция және импликация мәндерін алып тастау керек, егер болатын болса. Терістеуді пропозициялық айнымалыға дейін жеткізу керек. Тарату заңын қолдану керек. Қос терістеуден арылу керек. Тарату заңы деп аталамыз, бұл жерде дистрибутивті заң. Жетілдірілген қалыпты форма. Қалыпты формаларды қолдану логикалық функциялардың жазылуының екіұштылығын толығымен жоймайды. Мысалы, міне f а басы функциясы берілген. С
Сондықтан да қалыпты формулардың ішінде ерекше түрде жазылатын функциялар болады. Олар жетілдірілген деп аталады. Жетілдірілген дизъюнктивті және конъюнктивті формулалар. СДНФА, СКНФА дейді қысқаша осындай формулалар қолданылады. Жетілдірілген дизъюнктивті және жетілдірілген конъюнктивті формулалар. Қысқаша СДНФА, СКНФА дейміз, немесе қазақша айтатын болсақ, ЖДНФА – жетілдірілген дизъюнктивті қалыпты форма. Да, жетілдірілген дизъюнктивті қалыпты форма деп, келесі шартты қанағаттандыратын дизъюнктивті нормаль форманы айтады. Біріншіден, барлық қарапайым конъюнкциялары әртүрлі болады. Нөлдік конъюнкциялары жоқ болады. Үшіншіден, элементар конъюнкциялардың ешқайсысы қайталанбайды. Төртіншіден, әрбір элементар конъюнкция барлық айнымалылар немесе олардың терістеулеріне тұрады. Но мысалдар, ЖДНФ-ға мысалдар, жетілдірілген дизъюнктивті нормаль формаға келтірілген мысалдар, мысалы, бірінші жақшада X пен Y-дің конъюнкциясы, екінші жақшада X-тің инверсиясы мен Y-дің конъюнкциясы, үшінші жақшада X пен Y инверсиясының конъюнкциясы. Бұл элементар конъюнкциялардың дизъюнктивтісі. Яғни, бұл жетілдірілген дизъюнктивті нормаль форма. Келесі мысалда, жақшам ішінде тұрған элементар конъюнкциялар. Осы элементар конъюнкциялардың мынау дизъюнкциялары. Значит, жетілдірілген дизъюнктивті нормаль форма. Жетілдірілген конъюнктивті нормаль форма деп келесі шартты қанағаттандыратын конъюнктивті нормаль форманы айтады. Біріншіден, барлық қарапайым дизъюнкциялары әртүрлі болады. Нөлдік дизъюнкциялары жоқ. Элементар дизъюнкциялардың ешқайсысы қайталанбайды. Әрбір элементар дизъюнкция барлық айнымалылар немесе олардың терістеулерінен тұрады. Жетілдірілген нормаль түрге келтіру ақиқаттар кестесі немесе аналитикалық жолмен жүзеге асырылады. Аналитикалық тәсіл, бірінші аналитикалық тәсіл. Жетілдірілген нормаль формаға келтіру үшін баламалы түрлендірулер келесі қадамдармен сипатталады. Эквивалентті түрлендірулерді қолдана отырып, дизъюнктивті нормаль формаға келтіру, элементар конъюнкцияға кірмейтін барлық айнымалылар бірге көбейтіліп, жетпей тұрған әр айнымалының терістеуімен дизъюнкциясы ретінде ұсынылады. Тиісті тарату заңы үшін жақшаларды ашу, тарату заңы деп отырғанымыз дистрибутивті заң. Қажетті жетілдірген дизъюнктивті нормаль форманы алу үшін қайталануларды алып тастау. Жетілдірілген конъюнктивті нормаль формаға келтіру, жетілдірілген дизъюнктивті нормаль формаға келтірумен ұқсас болады. Бұнда тек элементар дизъюнкцияға кірмейтін барлық айнымалыларға нөлдер қосылады. Жетпей тұрған әр айнымалының терістеуімен конъюнкциясы ретінде ұсынылады. Мына жерде мысал келтірілген. Айталық, мына ДНФ берілген, X-тің инверсиясы, Z-пен конъюнкциясы, Y-пен дизъюнкция, Z-пен конъюнкция, яғни дизъюнктив нормаль формада берілген, осыны аналитикалық тәсілмен жетілдірілген дизъюнктивті нормаль формаға келтіру керек. Ол үшін жаңағы қадамдармен орындаймыз. Яғни, екі конъюнкцияны мына жерде біз бірге көбейтеміз. Бүгінде Y-тің инверсиясы мен дизъюнкциясы бірі, екіншісінде X пен X-тің инверсиясының дизъюнкциясы. Міне осыған көбейтіп, мына жерде мына конъюнкцияны, содан кейін бір екінші конъюнкцияны, екі элементар конъюнкцияны біз осы бірге көбейтеміз. Сөйтіп, әрмағай түрлендіріп, біз жетілдірілген дизъюнктивті нормаль форманы аламыз. Міне мынау элементар конъюнкциялар, міне екінші элементар конъюнкция, үшінші элементар конъюнкция, олардың дизъюнкциялары. Значит, жетілдірілген дизъюнктивті нормаль формаға келтірдік. Екінші ақиқаттар кестесі арқылы жетілдірілген дизъюнктивті нормаль формаға немесе жетілдірілген конъюнктивті нормаль формаға келтіру. Мысалы, мынадай формула берілген, осы формула үшін жетілдірілген дизъюнктивті нормаль және
жетілдірілген коннективтің нормаль формын табу керек. В общем, біз мынадай ақиқаттар кестесін құрамыз. Үш айырмалыдан тұратын x, y, z және де мынау формуламен біз мына мәндерін есептеп аламыз әуелі. Содан кейін жетілдірілген дизъюнктивті нормаль формына құру үшін біз осы кестедегі бірге тең мәндерін аламыз. Мысалы, міне екінші жолда, екінші жиынтықта бірге тең. Үшінші жиынтықта, үшінші жолда бірге тең. Алтыншы жолда, сегізінші жолда бірге тең. Яғни бізде төрт бір бар. Енді осы төрт бірлер тұрған жолды, жолдағы айнымалылардың мәндерін жазамыз. Мысалы, міне нөлдерді біз терістеумен аламыз. Нөл болса, значит, терістеу қоямыз. Х-тің инверсиясы, Y-тің инверсиясы, Z-тің өзі. Осылардың міне элементар конъюнкциясын аламыз. Келесі жолда Х-тің инверсиясы, Y-тің өзі, Z-тің инверсиясы. Одан кейінгі жолда Х-тің инверсиясы, Х-тің инверсиясы, то есть Х-тің өзі, Y-тің инверсиясы, Z-тің өзі. Осылардың конъюнкциясы. Содан кейін 8-ші жолда үшеуінің, яғни x, y, z-тің конъюнкциясы. Осыларды дизъюнкциямен біріктіреміз. Сонда біз жетілдірілген дизъюнктивті нормаль формаға таптық. Келесі, жетілдірілген конъюнктивті нормаль форма. Ол үшін біз енді 0 тұрған жолдарды қараймыз. 1-ші жол, 4-ші жол, және де 5-ші жол, сосын 7-ші жол. Осы 4 жолды жазамыз енді. Енді бұл жерде, мысалы, x, y, z болса, яғни 0 болса, біз сол күйінде аламыз 0-дерді. Айнымалының өз ретінде аламыз x, y, z, мінекей. Осылардың енді дизъюнкциясы. Содан кейін келесі жолда x-тің өзі болады да, енді мынаған терістеуді аламыз. Өтпен зетке. X-тің өзі, y-тің инверсиясы, z-тің инверсиясы. Одан кейін келесі жолда x-тің инверсиясы, y пен z. Содан кейін мынау 7-ші жолда x пен y-тің инверсиясы және z-тің өзі. Осы дизъюнкттардың конъюнкциясы бұл жетілдірілген конъюнктивті нормаль форма. Міне ақиқаттар кестесі арқылы осылай айналдыруға болады. Так, сонымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Бекіту сұрақтары, мына бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Тыңдағандарыңызға назар қойып рахмет.